Аманжол Кошанов экономист ғалым ретінде біздің елде ғана емес, тымады және шет мемлекеттерде де белгілі. Ол 450-ден астам ғылыми еңбектің, оның ішінде 40 монографияның авторы ретінде танымал. Шалақынды тұлғаның ел дамуына қосқан сүбелі еңбегі үшін алған марапаттар да аз емес. Қабілетті ғалымдарды, басшылар мен жетекшілерді дайындаған ағамыз өз артынан айтулы ғылыми мектеп қалыптастырды. Ол экономика ғалымдардың 17 докторын, 60-тан аса кандидаттарды дайындаған дарынды ғалым. Ғылыми теориялық конференцияға Алматы қаласы экономика институтының өкілдері, жергілікті университеттің профессорлық оқытушылық құрамы және өңір зиялылары қатысты. Сондай ауқымды жиынға Астана, Павлодар және Көкшетау қалаларынан да ғалымдар келген. Бұл жан тек біздің өңірдің жастары үшін емес, еліміздің кез келген жоғары оқу орнында білім алатын қыз жігіттерге үлгі боларлықтай тұлға. Бүгінгі шараға келіп отырғандардың да көп бөлігі жас буын. Жалпы біз Аманжол Қошанов ғылыми еңбектері, монографиялары, ғылыми құралдары мен басқа да жетістіктерінде айтылған идеяларды дамытқымыз келеді. Айта кету керек, конференцияға Аманжол Қошановтың жұбайы да қатысты. Биология ғылымдарының кандидаты әрі доцент сөз алып, ұйымдастырылып отырған конференция үшін алғысын білдірді. Ол өте мейірімді жан болды. Әрқашан халқы үшін жанын аямады. Қазақстанды гүлденген индустриалды дамыған ел ретінде көргісі келді. Осы мәселелермен жоғары оқу орнын бітіргеннен кейінгі алғашқы жылдардан бастап Қазақстанды гүлдендіру жайлы жұмыстарын бастаған еді. Конференция аясында көрмеде қанат жайды. Келушілер назарына академик Аманжол Қошановтың ғылыми еңбектері, фотосуреттері ұсынылды. Ақжүніс Мұқатай, Камиля Хамидуллина, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.